Енді соңғы бір тақырып пайғамбарымызды адам түсінде көру деген нәрсе. Ең соңында келтіріп отыр. Не үшін? Қазір айтады. Бүйтіп айтады. Абдулла бин Масуд радиаллаху анху ани наби саллаллаху алейхи ва саллям қал мен раани фил манам. Кімде кім мені түсінде көрсе, фақада раани, ол мені міндетті түрде көретін болады дейді. فَأَيْنَ الشَّيْطَانَ لَا يَتَمَثَّلُ بِي Үйткен шайтан менің бейнеме кіре алмайды деген. Түсіндік қой, енді қараңыздар. Неге бұны ең сонда пайғамбар махсым дүниеден өтті, мирасы таратылды, ең сонда имам Тирмизи бұл хадистер бұл жерге не үшін келіп отыр деген мәселе ғой енді. Үйткені дейді. Мынау шәмәйілді оқып тыңдап шықпай пайғамбарды түсінде көрдім деп айтпаңдар деген сөз ғой. Үйткені сен танымайсың ғой дейді, пайғамбарын қалай көресің дейді. Пайғамбарымызды түсінімізде көру үшін шашы қандай, сақалы қандай, көзі қандай, иығы қандай, шашының ұзындығы қандай, барлығын білуің керексің ғой дейді, сен түсінде көрген кезде пайғамбарды көрдім деп айта алуың үшін дейді. Сол үшін шәмәйілді айтып-айтып келді, ең соңында түс көруді келтірді дейді имам Тирмизи. Көп адамдар айтады ғой, кейбір адамдарды көресің анда, енді қызғанбайсың ғой ешкімнен де. Ешқандай не намаз жоқ, не басқа жоқ, мен түсінде пайғамбарды көрдім дейді. Мынау хадисті қарасақ, көп варианттар келген мына жерде. Өйткені шайтан менің бейнеме кіре алмайды, маған ұқсап кіре алмайды деген нәрселер бар да. Бұл жердегі мәселе пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллямға ұқсап шайтан кіре алмайды. Егер де кімде-кім пайғамбарды көретін болса, шынмен көреді. Яғни жәннатта да көреді деген сөз да. Тірі де көреді. Егер де кімде-кім түсінде көретін болса. Ал түсінде көргеніңізде пайғамбар екендігін тану үшін мысалы, біреу бүйтіп айтса дейді. Түсінде пайғамбарды көрдім, сақал аппақ болып кеп тұр екен десе, сен пайғамбарды көрген жоқсың дейді. Өйткені пайғамбарымыздың сақалы не еді? Ақ па еді? Шашы мен сақалын қосқан кезде 14, 17, 18, 20 тал ақ бар еді деген риуаятты оқыдық қой алдында. Пайғамбарымыздың сақалы қап-қара еді. Енді түсіңе біреу кіріп, аппақ сақалмен мен пайғамбармын деп тұрса да, ол пайғамбар емес дейді. Түсіндіңіз ба? Өйткені пайғамбарымыздың сақалы шашы ақ болмаған дейді. Шәмәйілді біз оқыған кезде не деп айттық? Қанша дедік? 14, 17, 18, 20 ақ шашы бар еді, сақалымен қосқан кезде деген риуаят келді. Одан кейін бір адам айтса дейді, пайғамбарымызды көрдім, бойы ұзын екен десе, сен пайғамбар көрген жоқсың, өйткені пайғамбарымыздың бойы ұзын емес еді, қысқа емес еді, орта бойлы еді дейді. Шәмәйілді білмеген адам пайғамбарды түсінде көрген кезде танымайды бәрібір дейді. Қазір бір-екі варианттар келеді, бітеді. Мына жерден оқимыз енді. Абу Хурайра яқул бүйтіп айтты дейді. Қала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, мен раани фил манам фақад раани. Кім менде түсінде көретін болса, ол мені міндетті түрде көреді. Фаинна шайтан ла ятамассалуни, менің бейнеме кіре алмайды шайтан деп айтты ғой енді. Осы хадисті риуаят еткен тізбегінде Асим бин Күлейб деген кісінің, мынау Күлейб деген кісі айтады енді. Менің Асым айтады, менің әкем Күлейб бүйтіп айтты дейді. Фахаддасу бихи Ибн Аббас. Ибн Аббасқа қадыр айту, пайғамбарымызды түсінде көрдім деп айттым дейді. Бұл табиин. Пайғамбарымыз негіз былай көрмеген, өмірде көрмеген. Кейін Ибн Аббасқа айтады, мен пайғамбарымызды түсінде көрдім. Фазакартул Хасан ибн Али, сосын мен оған Хасан бин Алиді айттым да, факульте шаббахтуху бихи. Мен пайғамбарымызды түсінде көрдім. Түсінде Хасанды көрген ғой, Хасанды. Хасан кім еді? Алидің баласы. Тура Хасан сияқты екен деп айтты дейді ғой. Банағы пайғамбарымызды көрмеген, бірақ түсінде көріп тұрған табиин Күлейб не дейді? Ибн Аббасқа барып, мен пайғамбарымызды көрдім. Кімге ұқсаттым дейді? Хасанға ұқсаттым дейді. Сөз Ибн Аббас айтты дейді. Иннаху кана юшбиху дұрыс. Пайғамбарымыз Хасанға ұқсайтын еді деп айтты дейді. Дұрыс көргенсің сен деп айтты дейді ол еше. Яғни сен көргенің кім дейді? Пайғамбарымыз деп айтқан дейді. Ибн Аббастан сұрап алып отыр. Мен көргенім точно пайғамбар ма деп сұрап отыр. Хасанға ұқсаттым дейді. Өйткені пайғамбарымыздың көкірегінен былай қарай
Хасанға ұқсайды екен да, көкірегінен төмен қарай Хусейнге ұқсайды екен ғой. Хусейнге ұқсайды дегенде, пайғамбарымызға Хасанның мына жағы ұқсайды екен да, Хусейннің төмен жағы ұқсайды екен ғой көкіректен. Бұл да хадис кітаптарында келеді. Бұны түсіндік қой, енді қараңыздар, тағы бір хадис. Бұл да жортып алған түсін. Язид бин Фарис кана яктубу аль-масахиф. Құран жазумен айналысады екен, бағана көбейтумен да. Бұл да табиин, Язид аль-Фарис. Бүйтіп айтады. Райтун Набия саллаллаху алейхи фил манам. Замана Ибн Аббас. Ибн Аббас әлі тірі кезде пайғамбарымызды бір күн түсінде көрдім дейді. Пайғамбарымыз түсінде көрдім. Факультет Ибн Аббас сосын Ибн Аббасқа айттым дейді. Инни райту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи фил манам фин наум түсінде көрбедім дейді. Ибн Аббас бүйтіп айтты дейді. Пайғамбарымыз мынандай сүйіншісі бар дейді. Шайтан менің бейнеме кіруге күші жетпейді. Фәмен рани фин наум кімде кім мені түсінде көрсе мені шынайы көреді деп айтқан дейді. Сөйтті Ибн Аббас бағанағы Язид аль-Фарисиге бүйтіп айтады. Енді маған сипаттап бер дейді. Не көрдің, кімді көрдің дейді ғой. Қалай көрдің, қандай адам көрдің дейді ғой. Ибн Аббас точно пайғамбарды көрдің бе, көрген жоқсың ба, мен саған айтып беремін қазір деген сөз ғой енді. Маған айтып бер дейді. Хал йастатиу ан танъата хаза ар-ражул аллази раайту фил наум. Сол түсіңде көрген кісіні маған сипаттап беруге шамаң жете ме? Сипаттап бере аласың ба деген кезде, нам анату лака ражулан, мен саған ол адам сипаттап берейін деп бүйтіп айтады. Хаза ар-ражул аллази раайтуху байна ар-ражулайн. Орта бойлы еді дейді. Байна Роджулейн деген ұзын адам, қысқа адамның ортасы еді дейді. Бірінші сипатын айтады. Орта бойлы еді дейді. Ва джисмуху ва лахмуху асмару илал байат. Денелері сақалы бір қоңыр сияқты еді дейді. Мана денесі мана аппақ емес, қап-қара емес, бір сондай бір цвет еді дейді. Акхалул айнайн, көздеріне сүрме жағылған еді дейді. Көрген адам айтып беріп отыр енді. Көздері қап қара болып тұр дейді. Хасану дохик әдемі күліп тұр дейді. Джамилу дәуайрил вәжх жүзі өте әдемі. Қады мәләт лихияту мә байнал хадихи илә хадихи. Сақалының ұзындығын айтады. Сақалы мына иек пен көкіректің ортасына жетіп тұр екен дейді. Майқа түспеген. Иек пен көкіректің ортасы мына жер ғой енді. Осы жерге дейін түсіп тұр екен сақалы дейді. Сосын бүйтіп айтты. Уәлә әдри мә кана мә хәзә нәд. Осы сипаттардан басқа сипаты қазір есіме түспей тұр дейді. Қараңыз. Қандай сипаттарын айтты? Ұзын емес, қысқа емес, орта бойлы еді. Денесі қоңыр реңде еді. Көзі қап-қара еді. Әдемі күлкісі бар еді. Жүзі сұлу еді. Сосын сақалы ұзындығы көкірекке, мынау көкірекке сәл жетпей тұратын мынау иек пен көкіректің ортасында еді дейді. Сөйтеді Ибн Аббас бүйтіп айтады. Енді мына айтты ғой, осы сипаттарын ғана айта аламын, қалғанын қазір енді айта алмай тұрмын деген ғой, жеткізе алмай тұрмын деп. Сол кезде Ибн Аббас бүйтіп айтады. Лау раайта фил яқадати мастатаъта ан танъатаху фауқа хаза. Егер сен пайғамбарымызды тірі кезінде көрсең де, яғни сен ояу кезінде, яғни табиғын көрмеді ғой. Сахаба болып пайғамбарымызды көріп, кейін саған біреу пайғамбарды сипаттап берші десе, осыдан артық сипаттай алмайтының бәрі деген ғой. Тура осы деген ғой. Сонда бұл табиіндер түсінде көрген кезде, кейін сипаттап берген кезде таза айтатын болған ғой пайғамбарымыздың сипатын. Осылай түсте осылай көреді дейді. Иншалла Алла нәсіп қылсын. Енді пайғамбарымызды түсінде көрген адамға екі қуаныш сүйінші бар екен. Біріншісі, жаңа хадисте келген, ақыретте де көреді. Бірінші сүйіншісі. Екіншісі мынандай сүйінші бар екен. Ол көрген адам мұсылман халде жан тапсырады деген. Өйткені мұсылман күйде жан тапсырмайтынымыз қақтан көреді. Пайғамбарымызды түсінде көрген адамға екі сүйінші бар. Біріншісі ақыретте де көреді деген. Екіншісі ол мұсылман болып өлет гарантия деген сөз ғой. Өйткені ол мұсылман болып өлу арқылы пайғамбарымызбен жәннетке жолығады. Енді жәннетке кірген адам, жәннет тұрғандар Алланы да көреді ғой. Иншалла.